Армысыздар, Ербіс телекомпаниясының эфирінде жаналықтар, студияда Бибінұр Хамитқызы. Алдымен күннің басты оқиғаларына қысқаша шолу. Мас күйінде ұсталған шенеунік полицейлерге өзін жұмыссызбын деп айтқан. Павлодар тұрғыны перзентханада қызынан айырылып қалғанына қапалы. Удавлю ребенка силой, грубой форме. Навредили ребенку голову, череп. 4000 теңгеден жоғары жаңа жылдық шыршаларды сататын орындар әлі анықталмаған. Ыңғайлы әрі жұмсақ. Менің ойымша кез келген аяққа таңдау жасауға мүмкіндік мол. Бағасы зейнеткерлер үшін өте қолайлы. 7-15 желтоқсан аралығында Алтын бизнес орталығы. Бүгін өте керемет көрінуіміз керек. Иә, бірақ бізде косметика аз. Жаңалықтардың жедел шығарылымы. Біздің қаламыздың ең басты сырын анықтап білген Ербіс телеарнасының корреспонденті арнайы тапсырмада болып қайтты. Павлодарда алғаш рет бағалары төмен бірегей дүкен табылды. Міне, дәл осы. Шынында, олар туралы барлық қала айтып жатыр. Сәндік косметика, күтім желілері, парфюмерия, тұрмыстық техника, гаджеттерге арналған қосалқы тауарлар. Дүкенде сіздерді күн сайын сағат 10-20:00 дейін күтеді. Өзіңіз бен жақындарыңызды пайдалы және бір қилы тауарлармен қуантыңыз. Жарқын! Тамаша! Өте дұрыс! Низка цен, жарқын әсерлер үшін керемет тауарлар. Назар аударыңыз супер баға. Күртеше мен тондардың жаппай сатылымы сіздің қалада. Қара бурыл, жанат, қоян, күзен және мутон. Жоғары сапа төмен баға. Сәнді стилді әрі жылы киініңіз. 7-15 желтоқсан аралығында Жеңіс алаңы 25 Алтын бизнес орталығы. Жаңа жылдық ғажайыптар. Телебингода бар болғана 2500 теңгеге 2 пәтердің ұтыс ойыны. Және ақшалы жүлделер жауыны. Мерекелік тираж 2022 жылдың 2 қаңтарында. Телебинго билеттерін қаланың сауда орталықтарына немесе онлайн сатып алыңыздар. Толығырақ жұлдыз.кз сайтында. Қазақстанда алғаш рет Белоруссиядан көшпелі аяқ киім жәрмеңкесі. Белоруссиялық және ресейлік өндірушілердің аяқ киімдері тікелей зауыттардан арзан бағамен кез келген аяққа таңдау көп. Я до слез. Қуаныштан жылап жібере жаздадым. Кигенде бірден аяғыма құйып қойғандай қона қалды. Ғажап. Тек 7-15 желтоқсан аралығында Жеңіс алаңы 25 Алтын бизнес орталығы. Микс Косметикс дүкеніндегі элиталық парфюмерияға 1+1 акциясы. Желтоқсанның 1 мен 31 аралығында бір хош иіс өнімін сатып алғанда екіншісіне 99% жеңілдік беріледі. Акцияға тек жеңілдетілген бағалары бар тауарлар қатысады. Павлодар қаласы, Назарбаев көшесі 41. Құрметті павлодарлықтар мен қала қонақтары, сіздердің назарларыңызға Серуен трамвайын ұсынамыз. Бұл тек қана романтика емес, бұл ерекше және ұмытылмас кездесулер. Бұл love story үшін бір қилы орын. Бұл балалар мерекесі үшін қызықты оқиға. Сіздерге есте қаларлық тамаша эмоция сыйлайтын. Бұл жарқын әсер мен қалыпсыз шешімдер. Жалға алу құны жағымды таң қалдырары анық. Бір сағат үшін небәрі 13000 теңге ғана. Іске асыр, жеңіп бал, бірегей бол. Барлық сұрақтар келесі телефон бойынша 33-38-38. Телеарналар аз, кескіннің сапасы нашар, интернеттің жылдамдығы төмен, сүйікті веб-сайттар жүктелмейді. Алма ТВ бұл проблеманы шешіп береді. 80 үздік цифрлық телеарнадан тұратын 50 мегабитке дейінгі жылдамдықтағы интернетке ие Optima Plus тиімді тарифін Алма ТВ-мен тиімді түрде айына небәрі 3950 теңгеге іске қосыңыз. Толығырақ ақпаратты 8705-925-0533 телефоны бойынша байланыс орталығына хабарласу арқылы алуға болады. Жүргізушілерге киім ұсынған костюмный мир әйелдер киімдерінің салоны. Аймағымызда мас күйінде көлік басқарған мемлекеттік қызметкерлерді қолға түсірген. Олардың қатарында Железин ауылдық округі әкімі аппаратының және облыстық дін істері басқармасының мамандары бар. Нәтижесінде олар бірнеше жылға жүргізуші құқығынан айырылып 15 тәулікке қамалды. Қазіргі таңда мемлекеттік қызмет департаменті Павлодар облыстық сотымен жасаған меморандум барысында әкімшілік құқық бұзу кодексінің бабына қайшы әрекеті бойынша мемлекеттік қызметкерлерді бақылауға алған. Бұл ретте Железин ауданы әкімдігінің маманы ішімдік ішіп алып көлік басқарған кезде тәртіп сақшыларының көзіне түскен. Нәтижесінде ол жұмысынан қуылды.
мемлекеттік жұмыстан босату туралы жаза қолдануға болатын. Американовке қатысты қазір кезде қызметтік тергеп-тексеру жүргізілуде. Сонымен бірге Американов полицияда ұсталған кезде, сонымен бірге сотта өзін жұмыссыз деп көрсеткен болатын. Алайда оның Павлодар облысы дін істері жөніндегі басқармасының бас маманы екені белгілі болды. Айта кету керек, ол да қала ішінде мас күйінде көлік басқарғаны үшін ұсталды. Нәтижесінде Американов те 7 жылға жүргізуші құқығынан айырылып 15 тәулікке қамалды. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Павлодар облысында егін жинау науқаны 100% аяқталды. Естеріңізге сала кетейін, биыл өңіріміз астықты дақылдардың рекордтық көлемін жинаған болатын. Бүгінде фермерлер майлы дақылдардың нәтижесін қорытындылады. Назарларыңыз бизнес жаңалықтарында болсын. Бизнес жаңалықтарының демеушісі Ваша мебель жиһаз салоны. Жайлылықты жасау өнері. Өңіріміздің диқандары егістік алқаптарынан барлық ауыл шаруашылығы техникаларын толығымен шығарды. Майлы дақылдар 266 мың гектар аумақтан жиналды. Жалпы өнім көлемі 196 мың тоннаны құрап отыр. Орташа өнімділік гектарынан 7,4 центнер. Күнбағыстың жалпы өнім көлемі 167 мың тоннаны құрады. Зығыр 21 мың тонна көлемінде жиналды. Рапс 2 мың тонна алынды. Ең жоғары өнімділікті Железин ауданында көрсетіп отыр. Ол жерде гектарынан 8,1 центнер алынды. Сондай ақ Успен ауданында гектарынан 8 центнер, Тереңкөл гектарынан 7,4 центнер алды. Айта кету керек, биылы майлы дақылдар егістік алқаптарынан әдеттегден кеш жиналды. Оған себеп ауа-райының күрт жылынуы дейді ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары. Бірақ бұл өнімнің сапасына еш әсер еткен жоқ. Бүгінде облысымыздың диқандары көктемгі дала жұмыстарын қамын ойластыруға кірісіп кетті. Аида Драхова, Валерий Павлов, Ербіс телекомпаниясы. Ақсу қаласында жастар бірге бас қосып тамақтанатын дәмханалардың саны аса көп емес, ал үйге дейін асқа тапсырыс беру қызметтері тіпті жоқтың қасы. Жас кәсіпкерлер бұл олқылықты жою үшін бизнес бастау мемлекеттік қолдауға белсенді жүгінуде. 500 мың грант алдым. Ол осы бизнесті бастауға басты бір не болды. Стартап болды негізі. Ар жағында енді көп ақша керек болды, 4 миллионды. Но негізі сол именно 500 мың теңге жақсы көмек берді. Осы павильонды өзіміз салдық. Мен, досым, ағам бар. Өзіміз базада бірінші рет получилось. Мына жағы бәріне панорама. Ойым негізі сондай болды. Жас кәсіпкер пиццерия бизнесін дамытып, жаңа павильон ашу жоспары бар. Жалпы Ақсу қаласында бұдан басқа қызмет көрсету саласында фотостудия, маникюр салондарын ашу аса танымал. Бірақ мемлекеттік гранттың басым бөлігі Ақсу ауылдық округының елді мекендерінде мал шаруашылығын дамытуға берілген екен. Қазіргі таңда Ақсу қаласында аталмыш мемлекеттік қолдау аясында 69 кәсіпкерге грант бөлінді. Оның ішінде 29 жасқа дейінгі 29 жас азамат. Қаладағы кәсіпкерлер қызмет көрсету саласын таңдайды. Ал ауылдағы жастар мемлекеттік қолдау аясында грант алып, қажетті мал санын көбейтуге жұмсайды. Жалпы бизнес бастау жобасына деген қызығушылық жоғары. Айта кету керек, жыл соңына дейін тағы 100 адамға мемлекеттік грант бөлінеді деп күтілуде. Қажетті бизнес идеяны таңдау, жоспар әзірлеу, салықтарды түсіну, сатуды жолға қою. Мұның бәрі жас кәсіпкерге қиын шаруа. Сондықтан Ақсудағы жұмыспен қамту орталығына барып, кәсіпкерлікке баулитын бизнес бастау жобасының оқыту курстарына қабылдау әлі де жүргізілуде. Тархан Бекешов, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Бизнес жаңалықтарының демеушісі Ваша мебель жиһаз салоны. Жайлылықты жасау өнері. Құрметті павлодарлықтар, Руслан и Людмила, Ваша мебель және Вера жиһаз салондары келе жатқан мерекелермен құттықтап, табыс пен өркендеуді тілейді. Беларусия және Италия өндірушілерінен фабрикалық импорттық жиһаздың әр алуан түрлеріне баға беруге шақырады. 25 жыл бойы Руслан и Людмила, Ваша мебель және Вера салондары сенімді өндірушілерден сапалы және жайлы жиһаздармен өз сатып алушыларын қуантуда. Келіңіздер, таңдау жасаңыздар. Ал бағалары сізді жағы
жағымды таң қалдырары анық. Ваша мебель – үйіңіздің мақтанышы. Павлодарлық Мадина Тоқатова перзентханада көз жұмған баласының өлімін тергеуді сұрайды. Әйелдің айтуынша, дәргерлер нәрестенің сүйегін сындырып алған. Сәби жансақтау бөліміне тап болып, нәтижесінде көз жұмды. Дерек бойынша тексеріс бастаған, алайда анасы бірнеше ай бұрын қылмыстық істі тоқтатқанын кездейсоқ білген. Мадина Тоқатованың айтуынша, оның қызы осы жылдың мамыр айында бірінші қалалық ауруханада дүниеге келген. Бұл төртінші баласы екен, және жүктілік кезінде барлығы жақсы болған. Ауруханаға түскен кезде де ауытқушылықтар тіркелмепті. Дегенмен өзі босан алмады. Арнайы укол салғанмен бұл еш нәтиже бермеген. Алайда дәрігерлер баланы кесіп алуды қарастырмаған. Во время родов... Босану кезінде есімнен танып қалдым, олар шымды басы баланы шығармақ болдым. Сол кезде баланың бас сүйегіне екі жақ бүйрек безіне зиян келген, кем тар қылып тастадым. Дәрігерлерден ешкім келіп менің жағдайымды сұраған жоқ. Кейін анықталғандай баланың салмағы 5 келден асып кеткен, алайда туғанға дейін емханада 3 кел шамасында депті. Әйел дәл осы білместік баланың амансау тууына кедергі болған деп санайды. Қорытынды бойынша баланың көз жұму себебі интернаталдық тұншығу және бас жарақаты. На данной стадии... Аталмыш кезеңде Павлодар облысының фармация қызмет көрсету сапасын бақылау департаментінің ресми жауабы бар. Онда дәл осы директор анықталған жазылған, яғни бірінші қалалық аурухана және төртінші емхана тарапынан бұзушылықтар бар. Павлодар қаласының полиция басқармасы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 317 бабы 3 бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілген. Тергеу кезінде бірқатар сараптама жүргізілді. Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 35 бабы 1 бөлімі 2 тармағы негізінде қылмыстық іс тоқтатылды. Полицияда қылмыс құрамы болмағандықтан іс жабылды деп мәлімдеді. Барлық қажеті тергеу әрекеттерін жапа шегуші тараппен бірге жүргізген. Ал Мадина Тоқатова прокуратураға шағым түсіріп, қылмыстық істі тергеуді қайта жанартпақ. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Жақында ғана апат орын алған жылу құбырлары тағы да жарылды. Әлеуметтік желіде Қазправда ауданында жер қазу жұмыстары жүріп жатқаны туралы ақпарат тараған. Манаттағы үйлер жылусыз қалды. Қанша уақытқа? Арнайы айдарымызда айтамыз. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Моника Жихаз фирмасы. Өз интерьеріңізге стиль қосыңыз. Челябинская Казправда көшелерінің қиылысындағы жылу трассасындағы апат осыдан бір апта бұрын ғана жойылған. Сол кезде 200-дей үйдің батареясы суып кеткен еді. Бұл жолы да осыншама баспанаға біраз уақыт жылуды күтуге тура келді. Алпауыт мамандары зақымданған орынға бірден келді, дегенмен оқырмандар өз ойларын жасырмады. Адамдар, бұл басы ғана, қыстың ортасында не болады? Құдай біледі. Бір жасаған жерді 100 жасап. Осылар жаз бойы ыстық суды өшіріп қойып не істейді? Қыстың ортасында да осылай жөндей салуға болады екен ғой. Полиция қызметкерлері арнайы шара барысында Тәжікстан Республикасының 27 жастағы азаматын ұстады. Павлодар қаласының мамандандырылған әкімшілік сотының 2019 жылғы 10 сәуірдегі қаулысымен оған қатысты Қазақстан Республикасының шегінен шығарып жіберу туралы шешім қабылданған. Оны шетелдік әлі орындамапты. Қазіргі уақытта ер адамды елден шығарып жіберу үшін 30 тәулік мерзімге арнайы қабылдау орнына қамалды. Сондай-ақ 28 жастағы жұмыс беруші шетелдіктерді еңбекке заңсыз жалдаған үшін де жазаланды, деді Павлодар облысы полиция департаменті көші-қон қызметінің бастығы. Ербес телеарнасының ресми парақшасындағы бүгінгі сауал көшедегі иесіз иттер мен мысықтарға қатысты болған еді. Оларды асырап алуға қатысты оқырмандардың пікірін білуді ұйғарған болатынбыз. Бұл жол адамдар өздерінің ерекше мейірімділіктерімен бөлісті. Байғұстар, обал, кейде тамақтарын сатып аламын, сол жерге қоректендіріп кетемін, бірақ өз үйіме әкелуге қалауым жоқ. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Моника Жихаз фирмасы. Өз интерьеріңізге стиль қосыңыз. Моника – сіздің стиліңіздің жиһазы. Заманауи дизайнерлік идеялар. Моника – үйге, кафе, клуб, мейрамхана және кеңсеге арналған керемет авторлық жиһаз. Әр үлгі қайталанбас. Мұнда әдемілік, талғампаздық, сенімділік пен сатып алушылар үшін қол жетімділік өзара үйлескен. Моника жиһаз фабрикасы жеке жоба бойынша тапсырыстар қабылдайды. Моника – үйіңізге жайлылық сыйлайды. Моника жиһаз фабрикасымен бірге интерьеріңізді стильді етіңіз.
Инновациялық Еуразия университетінің студенттері ұстаздармен бірге үш күннің ішінде протез дайындады. Өнім тапсырыс берушінің барлық анатомиялық ерекшеліктеріне сәйкес келеді. Толығырақ тілшіміздің бейне материалында. Бұл жас жігітке қарап, оның аяғы жоқ деп айту қиын. Тек ақсақтығынан байқауға болады. Александр бала кезінде пойыз астына түсіп аяғынан айрылған. Бірақ бұл жағдай оған тек күш берген сыңайлы. Ол жүзумен айналысады, велосипедте жүріп садақ атады. Инновациялық Еуразия университетінде арнайы сыйлық дайындады. Студенттер оған жаңа протез тарту етті. Современные протезы в основном делаются из стали. Замановый протез дер болаттан жасалады. Ал біз пластик пен алюминийден дайындадық. Бұл протездің салмағын айтарлықтай азайтып, беріктігін жоғарлатты. Қазір 70%-ға дайын. Барлық басты бөлшектер жиналды. Аз ғана жұмыс қалды. Студенттер бұл протезді 3 күннің ішінде жинап шығарған. Өнімнің артықшылығы өте көп. Бүгінде жұмыстарын аяқтап жатыр. Ал Александрдың өзі болса, ИНУ студенттерінің өнерін жоғары бағалады. По ходу примерки я уже как бы понял. Протезді киіп көрген сәттен бастап мен оны өзімнің протезімнен жақсы екенін бірден түсіндім. Ең бастысы ол қазіргіден екі есе жеңіл. Өзімнің протезімде ремендер былғарыдан жасалған. Уақыт өте келе олар қатайып, ыңғайсыздықтар туғызады. Қазақстанда 50 мыңға жуық адам аяқ-қол протездеріне мұқтаж. Жыл сайын оның 15 мыңына беріледі, ал қалған 70% өз кезектерін күтуге мәжбүр. Осыған қарап, біз мұндай шешімге келіп, бұл адамдарға көмектесуді шештік. Александр Финк бұл протездің арқасында жаңа белестерді бағындыруды жоспарлап отыр. Бүгінде ол альпинизммен айналысып, биік шыңдарға шығуды армандайды. Және бұл мақсатына ИНУ студенттерінің арқасында бір қадам жақын. Аида Драхо, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Аймағымызға 2000-нан астам шырша жеткізілген. Әзірге оларды сатуға рұқсат беру орындары анықталмаған. Алайда бұрынғы жерлері өзгермеуі мүмкін дейді инспекция мамандары. Әдетте жаңа жылдық сұлуларды айдың ортасынан саудалай бастайды. Инспекция мамандары шыршаларды көрші Ресей елінен әкелген, жергілікті жасыл жерек сатылмайды. Әзірге 4 кәсіпкер ғана бұл ағаштарды саудалауға рұқсат алған. Жаңа жыл символының бағасы 4000-нан басталады. Неғұрлым үлкен болған сайын қымбаттайды. Шыршаларды сату үшін инспекциядан рұқсат құжатын алу керек. Егер құжатсыз сататын болса, айыппұл салады. Чалдай у нас раньше действовал мораторий сейчас. Егер рұқсатсыз сатса, шығын 100 айлық есептік көрсеткіштен төмен болса, бұл үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. 381 бап бойынша 50-ден 150 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады, және заңсыз кесілген ағаш бірден тәркіленеді. Инспекция мамандары Павлодардағы сауда орындары өзгермеуі мүмкін деп айтты. Алдағы уақытта тәртіп сақшыларымен бірге қала көшелерін аралауға шығады. Бұл ретте шыршаны кесу және сату рұқсат қағаздары тексеріледі. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Нұрмағамбетов көшесіндегі нөмір 120 бөлшек бірінші үйдің шатырынан су ағады. Нәтижесінде төменгі қабаттағы электр қалқанында дымқылдануда. Қысқа тұйықталу орын алуы мүмкін дейді тұрғындар. Сонымен қатар бүгін мобильді қосымшада Ақсу қаласынан түскен шағым бар. Барлығы Ербіс редакциясына сіздер жіберген бейне жазбалар топтамасында. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Гала 122 по 1, крыша бежит, снег когда идет, щитовая топится на четвертый этаж, и штукатурка валится. Примите меры, пожалуйста. Это улица 1 мая. Вот тротуар. А вот песок, который был насыпан, чтобы люди не скользили. Насыпали песок, а потом его убрали. И надо ходить теперь по скользкому тротуару. Вот, смотрите. Город Аксу. Вот люди убиваются. Каток сделан. Там уже ступенек не видать. И пандус такой же. Лед галимый. Калечатся люди. Акимат ничего не делает. Спасибо Ирбису. Быстро отреагировали. Светофор сделали. Тот, что по Кутузова, возле Евразийского банка. Оперативно. Спасибо большое. Теперь переходить дорогу безопасно.
Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны. Күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ жаңа түсіміне шақыра. Сіздерге біз басшы әлемдік аяқ киімінің ерекшелік жинақтама сұраптамасын жинадық. Марка, Тотс, Каприз, Ригер, Яна, Баден, Ральф, Рингер тағы да басқалар. Осындай таңдаумен сіздер әр жағдайға аяқ киімді оңай таңдап аласыз. Егер де білмесеңіз сізге не керек, онда бізге келіңіз, бізде ол бар. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ Лермонтов көшесі 104. Павлодарлық аулаларда мұз айдындарын құю жұмыстары жалғасуда. Қала әкімдігінде бұйыл жалпы 68 нысан қолданысқа берілетін мәлімдеді. Сондай-ақ 7 сырғанақ жұмыс істеп тұр. Қысқы демалысыр қауымы үшін жыл сайын Павлодарда осындай сырғанақтар орнатылады. Бұйыл Павлодарда олардың саны 7-еу. 5-еу жеке кәсіпкерлерге тиесілі болса, қалған 2-еу коммуналшылардың еншісінде. Әрбір нысанның қасында тюбингтерді немесе сырғанау құралдарын жалға беру бекеттері бар. Сырғанақты орнатқан кәсіпкерлер нысанның күтіміне және келушілердің қауіпсіздігіне жауапты. Тюбинг және басқа да құралдарды жалға беру уақытқа байланысты. 500 теңгеден басталады. Биылғы жылы Павлодар қаласында саябақтар мен скверлерде жалпы 7 сырғанақ орнату жоспарлануда, оның 5-еуі жеке кәсіпкерлер есебінен орнатылатын болады. Сырғанақтар Жүсіпбек Аймауытов атындағы облыстық театрдың жанындағы саябақта, Гагарин саябағында, орталық жағалауда, металлургтер саябағында, қалалық мәдениет және демалыс саябағында және де Ертіс, Зеленая Роща, Шаңғы базаларында орнатылатын болады. Бұдан бөлек қала аулаларында мұз айдындарын құю жұмыстары басталды. Коммуналшылар аязды ауа райын күткен болатын. Осындай 68 кешен тұрғындар үшін тегін жұмыс істейді. Айтмұхамбет Айғожа, Александр Колесников, РБС телекомпаниясы. Тәуелсіздік қаншалықты қымбат, атаулы күнді мерекелеу себебін жастардың түсінуі және сезінуі аса маңызды дейді зиялы қауым өкілдері. Өңіріміздің этномәдени қауымдастық өкілдері мектептерді аралап оқушылармен жүздесуде. Алғашқы жиын Абай атындағы гимназияда өтті. Дарынды балаларға арналған Абай атындағы гимназия талай мықты түлектерді өсірген білім ұясы. Мақтан ететін шәкірттерінің арасында облысымызға танымал Нұраны әлемі қоғамдық бірлестігінің төрайымы Бақыт Жамал Максилова да бар. Туған оқу ордасына ерекше миссиямен тәуелсіздік шежіресімен бөлісуге келді. Осы мектептен шықтым. Осы мектеп мені үйретті. Осы мектепте ұстаздарым үйретті өмір сүруге. Әр қартай жолымды ашып, осы міне мектептен шықтым, жолым ашық, енді отанымды сүй деді. Отан сүйіп, еңбек жаса деді. Ендіше еңбектенумен ғана біз жақсылыққа жетеді екенбіз. Абай гимназиясының оқушылары қоғамдық шаралармен айналысып жүрген Бақыт Жамал әжейге өздерін мазалайтын сұрақтарын қойып, егемендік жайлы көзқарастарымен бөлісті. Осындай тұлғалардың келуі біздің санамызға, рухымызға пайда тигізеді. Яғни біз осы елдің ұрпағымыз, сондықтан да осындай кездесулер жиі жүргізілуі керек деп ойлаймын. Мектебіміздің атын шығару үшін тіпті мектебіміз емес, еліміздің атын шығару үшін біз оқимыз. Айту керек, дүбірлі мерейтой қарсаңында облысымыздың этномәдени бірлестік өкілдері өзге де оқу орындарын аралап оқушылармен жүздесу жиындары жалғасын табады. Тархан Бекешев, Александр Колесников, РБС телекомпаниясы. Балалар техникалық мектебінде түрлі түсті экспозиция ұсынылып, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Жалпы көрмеде 50-ге жуық жұмыс бар. Оларда 2 бөлімнің жас шеберлері жұмыс істеді. Әр түрлі материалдардан жасалған жұмыстар барлығына қол жетімді. Мұнда сәндік және қолданбалы, және көркем түрлері де бар. Барлығын біріктіретін бір нәрсе – ұлттық нақыш. Ерекшеліктер ұлттық дәстүрде, ұлттық мазмұнда, мұнда сәндік қолданбалы өнер бөлімі мен техникалық бөлімнің жұмысы көрініс тапқан. Бұл жұмыста екі бағыт біріктірілді. Панноны бірнеше апта бойы жинады. Нәтижесінде ерекше және түрлі түсті композиция шықты. Жұмыс пластмассадан қолмен құрастырылған, ал элементтері шаңырақ, таулар, қыран және ою өрнектер сандық бағдарламалық қамтамасыз етуі бар фрезерлік станокта жасалған. Мұнда біз тәуелсіз Қазақстанымызды сипаттайтын барлық белгілерді көрсетуге тырыстық. Жас шеберлердің үздік туындылары тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған салтанатты шарада қалалық деңгейде ұсынылады. Ол қалалық мәдениет сарайында өтеді.
Айтмухамбет Айгожа, Азамат Айтхалин, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Бүгін Алматы қаласында оқпен атудан Қазақстан кубығының соңғы медальдер жиынтығы ойнатылады. Оның алдында Илья Федин вице-чемпион атаны білгерді. Сондай-ақ Максим Мазеппа күміс, ал Ирина Нинашева қола жүлдеге қол жеткізді. Хабарымызды спорт жаңалықтары жалғастырады. Риясыз әңгіме. Бір кезде сирена. Самолеттің ішінде тұр. Бу деп сондай. Бәріміз қорқып қалдық. Не болып қалды деп. Елге қайтып келе жатқанда. Сол кезде пилот: «Мы пересекаем границу Советского Союза», дейді ғой. Сол кезде қуанғанымыз секіріп, бір-бірімізді құшақтап. Ауғанстан соғысына дейінгі және Ауғанстан соғысынан кейінгі данышпанаға екі түрлі адам ба? Ауған жеріне бала болып барып, айтып отырмын ғой, сол жерден қиындық көріп, есейіп, көп нәрсенің қадірін біліп, достықтың қадірін біліп, туыстықтың қадірін біліп, олай басқа адам болып қайттық қой. Бір детский домның директор екен. Сол бір қыз балаға көзіне операция жасауға ақша керек, $2000. Помощнигіме $2000 бердім, айттым, апарып бер. Бірақ айтпай ақ кім берген. Осы жексенбі сағат 20:00-де кәсіпкер, меценат, Ауған соғысының ардагері данышпан Абдықалықов риясыз әңгімеде. Жіберіп алмаңыздар. Жүргізушілерге киім сұнған Ламберти ерлер киім салоны. Фристайл акробатика шеберлері Олимпиада ойындарына дайындықтарын жалғастыруда. Қазақстандықтар Финляндияда оқу жаттығу жиын өткізуде. Онда спортшылар лицензиялық жарыстарға қатысады. Алғашқысында әлем кубогының кезеңін ұйымдастырып, құрама көшбасшысы күмісті місе тұтты. Қазақстан құрамасы финдік Рука қаласында тоқтады. Онда әмбебап жаттығу лагері орналасқан. Европалық командалар жаттығатын негізгі орындардың біріне ТМД елдері де келіп жатады. Шаңғы базасында фристайл және сноуборд шеберлер дайындалады. Онда алдын-ала жаттығу жұмыстарын жасауға болады. Сол себепті барлық қатысушылар мұнда келуге тырысады. Жаңа жылдан кейін Канадада, кейін Америкада жарыстар басталады. Қазақстандық спортшылар әлем кубогының алғашқы кезеңіне қатысты. Онда рейтингілік ұпайлар табысталады. Спортшылар Пекин Олимпиадасының лицензиялық балдары үшін таласуға дайын. Құрама көшбасшысы Жанбота Алдабергенова күміс медальге қол жеткізді. Финляндияда акробаттар арнайы дайындықтан өтеді. Трамплиннен жаңа секіру әдістерін үйренеді. Ерлер құрамасы сапында біздің Роман Иванов дайындалуда. Готовимся к тренировке. Будем запускать стороной сальдо. Да. К следующему этапу. К следующему этапу Кубка мира. Будем прыгать тройные. Все нормально? Ну, привет, передавайте. Спортсменам что-то, да? Привет, спортсмену с Павлодара. Финляндияда біздің фристайл акробаттарымыз жыл соңына дейін жаттығады. Сырттағы жарыстарға ұлттық құрама бапкері павлодарлық 5 спортшыны шақырған болатын. Қостанай қаласында қол добынан жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты аяқталды. Павлодарлық 2 жас аралық командалар біріншіліктің күміс жүлделеріне ие болды. Жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты 2007 және 2009 жылғы балалар арасында өтті. Павлодар облысының намысын спорт мектебінің 2 командасы қорғап, екеуі де ақтық кезеңге дейін жетті. Играли ниже своих возможностей намного. Финалда Қостанайға қарсы есе жіберіп алдық. Біздің жігіттер өз ойындарын көрсете алмады. Алаң қожайындарын бағаламаған сияқтымыз. Кейін жеңіске жетсек те, бұл қорытындыға әсер етті. Екінші орын жаман емес. Біріншілік Қостанай қаласында өткендіктен жергілікті спортшылар ерекше жігерлі болды. Нәтижесінде 2007 және 2009 жылғы балалар да өз тобында бірінші орында алаң қожайындарына беріп қойды.
Кустанай опять же почему проиграли из Туркестана. Бірінші ойында негізгі құрамадағы бір ойыншы жарақат алып жарысан шығып кетті. Сосын Түркістанға қарсы матчта тағы бір көшбасшымыз жарақатқа байланысты. Кездесуді тоқтатуға мәжбүр болды. Сондай күйде Қостанайға қарсы шығып жеңіліске әсер етті. Дегенмен сырт алаңда өткен жарыс жас спортшылар үшін үлкен тәжірибе жинауға мүмкіндік берді. Өзге өңірлерге қарағанда олар мықты дайындық мектебі бар екенін дәлелдеді. Екі құрама да вице-чемпиондар атанды. Павлодарлық самбошылар Талдықорған қаласында өткен Қазақстан чемпионатынан оралды. Жанар Белялова облыс құрамасы сапында топ жарып, жеңіс тұғырында биіктен көрінді. Талдықорған қаласында Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы және Қайрат Меренбаевты еске алуға арналған самбо күресінен 23 жасқа дейінгі ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Павлодарлықтар сапында алтын медальге Жанар Белялова қол жеткізді. Прям прямая цель. 23 жасқа дейінгі турнирге соңғы рет қатысатын мүмкіндігім еді. Осыған дейін күміс қола медаль алғанмын. Сондықтан тек алтынға ұмтылдым. Мықты бәсеке болдым. Бірақ бапкермен дұрыс қатемен жасап дайындық өз жемісін берді. Чемпиондықты ата-анама жаттықтырушыларыма арнаймын. Она провела 4 схватки. Жанар 4 жекпе-жек өткізіп, лайықты жеңістерге жетті. Арнайы хайлайт тәсілдерді қолдана білді. Артылған үмітті ақтады. Жанар Белялова Батыр мектебінде қазақ күресі бөлімінің жаттықтырушысы болып қызмет етеді. Бойжеткен ел біріншілігінде өнер көрсеткен облыс құрамасы сапындағы жалғыз жүлдегер. Ал спорт туралы бүгінге осы, барлық өзекті жаңалықтарды irbestv.kz сайтынан тамашалай аласыздар. Әлеуметтік желідегі парақшаларымызға да жазылуды ұмытпаңыздар. Аман сау болайық.